Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика 1 сынып 3 сабақ. 3 сабақ. Бір саны және цифры. Бірінші тапсырма. Суретке қара. Қай заттар бір-бірден екенін айт дейді. Суретке қараймыз. Бір-бірден бейнеленген заттарды табайық. Үстел шамы бізде біреу екен. Терезе біреу. Орындық біреу. Сағат біреу. Кілем біреу. Жастық, глобус, робот біреу екен, және компьютер біреу. Екінші тапсырма. Қай заттар бір-бірден бейнеленген? Сырымға оқу құралдарын жинауға көмектес. Бір-бірден бейнеленген заттар ол сурет салуға арналған альбом, сызғыш, кетіргіш, қарындаш, қаламсауыт және кітап. Үшінші тапсырма. Әр затты сана және олардың санын салыстыр дейді. Суретке қараймыз. Санаймыз. Бізде қарындаш нешеу екен? Біреу, екеу, үшеу. Кетіргіш нешеу? Біреу, екеу, үшеу, төртеу екен. Ал ұштағыш бізде екеу. Қалам есе үшеу. Қайшы екеу, қылқалам біреу. Қаламсауыт біреу екен. Енді әр затты салыстырайық. Ең бірінші біздер кетіргіш пен қарындашты салыстырайық. Кетіргіш төртеу, қарындаш үшеу. 4 3-тен артық. Келесі қайшы мен кетіргішті салыстырайық. Бізде қайшы екеу, кетіргіш төртеу. 2 4-тен кем. Қаламсауыт пен қылқаламды салыстырайық. Олар бір-бірден екен. Олар тең болады. Осымен 3 сабақтың тапсырмалары аяқталды. Түсінікті болса лайк басып, комментарий жазып қолдап отырайық.